Эпиңізге яқшылық, балы қарушылар, эфирде Қарашай Шеркеш Өкімет телерадио компанияның ноғай бөлігі. Береміз соң қаларлы. Беруімізді әдеттегінше қысқа білдірулерімізден басылаймыз. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов 2016 елді анадың ен баладың елі деп белгіледі. Оның ақында ол әлі яңғы еллық құтлау сөзінде білдірген еді. Біргелес шалысып, ислесек, біз аналықты ен балалықты демеулеуге, ден салықты сақлау ен білімлендіру тармақларда көп зәдетте болайықпыз, деп беркітті ол. Қантар айының тыншайы күнлерінен соң Республиканың прокуратурасының құлықшылары өзлерінің кеспілі күнлерін белгіледілер. Бұл күн 2015 елді әтілінген құлықларын тамамлары соғылдылар. Сондай болып, прокуратура құлықшылары үртіміздің басшысының, правительствасының, халқ иінінің атынан разылық хатларға, сый грамоталарға, дережелерге ем сыйлы барғыларға тиесілі әтілінділер. Республикада бәле қазаға ұшыраған меканлар үшін төлеулер қалудың болжалы екі қатқа қысқартылған. Айтпаға, былтыр Язлықты, Адыгабль, Ноғай, Эмзеленчук районларында көп үйлер қаты ямғырлардан, бұршақлардан соң опырағанлар. Бұл үйлердің иелеріне 10 мыңнан басылап 100 мың мәретке дейін компенсация берілінеді. Сосы күнлерге бары бәле қазаға ұшырағанлар бұл төлеулерді алғанлар. Қалем ұшында қылыш күші бар, дейді ноғайда. Республиканың орталығында Россияның баспа күнін белгілеу амалама созды. Баспа үйінен Рабиат Кокова хабарлайды. Кеспілі байрам күні баспа құлықшылары республикадың правительства әм мүлетлер сілер бойынша көлімлік коммуникация баспа министерствасының атынан көплеген ел сөзілер естілер. Я верю в силу печатного слова, то, что недаром говорят, то, что написано пером, не грубишь топором, проходят годы, проходят века, и тем не менее сила печатного слова, она остается по-прежнему серьезной. И недаром праздник День печати, он в начале года, мы не знаем, каким этот год будет, но мы всегда верим, что он будет хорошим, что он будет интересным, что в нем будет очень много хороших событий в жизни каждого из вас, в жизни ваших семей, в жизни нашей республики. И я очень хочу, чтобы каждый из вас приложил руку к тому, чтобы рассказывать об этих хороших изменениях, событиях в жизни нашей республики нашим читателям, которые верят вам и ждут ваши газеты у себя дома. Сол күн баспа амалылардың бірнеше журналистлерін республикадың баспасын өрлендіруге кіріскен қосымлары үшін белгілеп, сый грамоталарман сауғаладылар. Я желаю вам благодарного читателя, и даже неблагодарного, но читателя. Вас читают, еще раз я тоже часто говорю и часто подчеркиваю, да, к нашей прессе неоднозначное отношение. Кому-то нравятся газеты, кому-то не нравятся, но это говорит об одном, о неравнодушии. Неравнодушие наших жителей, неравнодушие наших земляков, которые читают нашу прессу, читают газеты, с чем-то соглашаются, с чем-то ссорятся, ходят, жалуются, к вам жалуются, к нам жалуются. Но это как раз у меня вызывает только чувство такой благодарности за неравнодушие. Әлігі адам білдірусіз яшап болмайды. А турашыл білдіруді халқа еткеру журналистың қолында. Бүгінгі инсан керек білдіруді, яңылықларды, соңғы хабарларды ақыр түрлі телевизионлы каналлардан, интернеттен таппа болады. Ама ямағат арасында баспа сөздің күші бүгін бүгіші өз манелігін йоймайды. Солды да, кәлемді қолына алған журналист халқ алдында өз яуаплығын яқшы аңлама керек. Рабиат Кокова, Фатима Даурова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. 2011 елдан алып, біздің қаралымызда көп балалы әйелдерге мекан салуға қаралырланған ерлер берілу бойынша закон іслеп басылған. Бұл закон Ноғай районында қалай таралтылатаған ақында Алимат Матакаева хабарлайды. Ноғай районында көп балалы әйелдерге ерлерді үлестіру келесі закон алынғаны бері басылған. Сол манеде соңғы 3 жылдың ішінде 135 арзе берген әйелдердің 85-і ерлі үстілерін алғанлар. Көбіншесі ерлер ауылдың ішінен суда, газды қайдам салай керек бүгінгі строительствоға бүгінгі неге созатлар келістіріп, қарастырып, сөйтіп, қолымыздан келгенше ерлер береміз. 15-ші жылда бізге түскен бір именно үй самаған етпеге ерлер заявленелер бір 300 заявлене түскен. Оның арасында да біз қарастырып, 100-160 заявлене предоставлеткеміз. Рассматриватып бергеміз. Ну, көбіншесі
ерлер орамларын, мене бөсөлүгү тура орамларын, жылой орамларын, там шетлернен болады. Так бы светте, газды, суды касарында. Сол адамлар. Сөйлө көп адамлар келет заявлениемен Северден, Москвадан кайтадылар, Юсамага аракет этедилер и соңынан сөйлеп бизди келген заявлениелерди кешиктирмей карастырып беремиз. Икунхалк пан Азилхалк ауыллар арасындагы ерлердин бактысы көп заманнын боюнда яшаушылар тынчсызландырып турадылар. Булайы игі ер болган үшін көп заманнын боюнда яшаушылар оларды байырлыкка ала алмайдылар. Біз бу сурауды да Руслан Бирабасовга караттык. Руслан, тада бір өткір сұрау, ол мүне икон халқ ауылы ман, Азил халқ ауылын арасында орнасқан ерлер, көп еллар артта бірге сек яшаушылар олардан ерлер алып, үйде салып басланылар, ама құрылыслар бір заманға дейімде тоқтадылар, сөйлегі заманда, сөйлегі күнгі сол сұрауға чешілгенді. Олар сұрау, именно икон халқ пан, Азил халқын арасында ер, ару ерде саналады, и сол ерге бүгінгі күнгі 156 заявление түскен. Біз бар көп-көп заявление, со 156 заявление ішінде бар заявлениелер бұрынсы свидетельствалармен алған заман. Ну, ордың қиынлығы затты, со свидетельствалардың адреслері жоқ. То есть, этилген алдын этилген эт проект, о проекте жок бизде сөйлөм. И адрестерменде именно орнору жок свидетельствалардын. Сонун себеп бүгүнкү свидетельствалар бар кыйынлуу болот. Биздин руководство менен Керейтов Энвер Рамазанович совещание өткөнбүз. Отуруп и глава сельского поселения Китаев Беслан Ахметович да болгон присутствовал. Зотуса совещанияда бир жол тапканбыз, проект заказать, проект эттиребиз. Сол проект менен, чтобы уже биз эткен укукка биз өзүбүздүн ойлонгон затларыбызды ондай суу, газ, не инфраструктурасын обдумывать этип, проводить этип туурасы менен сол бар свидетельстволарга адамдарга күчүбүз боюнча колубуздан келген помочьбуз и яңы язған заявлениелерді рассматривать етіп, со именно со учасне, со жерге адамдарды отыртып, кәрілік біз міне биылғы 16-шы жылда алайынса. Бүгінгі күнде Еркін шахар поселогы, Еркін халқ, Эмазил халқ ауылары бойынша ер сұрауы өткірлерінің бірісі. Неге десең, яшарлық юртлар яйылғанлар, өскіндер, эмқұрылысқа яраулы ерлер йоққа санамалы. Болса да, амалға көре ерлер законман келісті көп балала елерге бірінші шеректе берлейкілер. Сұрауды шешуге бар күш салыныяқ, деділер ауыл хозяйства Эмгерай қаслар бөлігінде. Алимат Матакаев, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Республика орталығында Эмногай районында Молдова Республикадын белгілі алимы Игнат Казмалдың аударма 450 йыллық тарих 1563-2013 деп аталынып шыққан кітаптың презентация созды. Қонаққа келген алим мен біздің журналист Рабиат Кокова расып кенгесті. Кітаптың бірінші презентациясы Қарашай Шеркеш Республикада ноғайлар арасында озғарылғанның иконем теренге кететін себебі бар. Молдова Республикадың Гагауз ерінің аударма ауылының тарихы ноғайлармен тар байланыслы. Манесі сосы тоғайдың яйдақ ерлерінде 1563 жылда ноғай ордаларының бірі Буджак ордасы яшау яйған ер болған. 450 лет, из которых 250 лет прожили в селении Авдарма-Ногайцы и 200 лет прожили в нем гагаузы-переселенцы. При проведении работ у Ногайского родника были обнаружены большое количество артефактов, которые было оставлено на месте первого поселения. Ногай булакты яңыдан куру бойынша кулуклар озгарылганда, мында бұрынғы су дүдүклер кесеклері мен біргесіне ноғай қысқай ақылардың әм қызлардың таққан юзік, сырға, мойшақ затлары, сауд садақлар табылынған. Ама еңді ұлы табыныш, ол ноғай ханның тамғасы беркітілінген күміс ақшалары. Олар 1290-1300 йылларда шыққанлар. Этот экземпляр сегодня гордость и достояние музея истории
села Авдарма. Таких всего в мире на сегодня около 30 штук найденных. 2003 жылда Аударма ауылдың 450 жылдығын белгілеу икон байрамға айланған еді. Онда Россиядың, Болгариядың, Түркиядың, Польшадың, Венгриядың, Румыниядың елшілері қатынастылар. Бізім құралдан байрам әм конференция құлығында тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтов ортақшылық етті. Ноғай әліміне аудармада икон сы беріп, 100 ақ ай яйдақтағы Ноғай бұлағын аштырттылар. Айтпаға, бұлақты янландырып, яңыдан құруға Игнат Қазымалы икон үлесін кіргізген. В Молдове большое количество ногайских поселений, и молдавское правительство не поменяло название, не поменяло название и Королевская Румыния с 1918 по 1944 год. И во всех румынских архивных источниках указывается, когда были образованы эти поселения, в том числе и румынские источники, академические источники и государственные источники подтверждают, что селение Авдарма было образовано на урочище Йозакай ногайцами в 1563 году. Это уважительное отношение к историческому прошлому и памяти. Аударма 450 жылдық тарих, 1563-2013 деген кітап ақында толы беруді керек дүйсен бүгін далада ескен еліміктің дауысы деген көрсетуде қарама олыс. Тезден Ноғай районында домбыра ясау бойынша өнершілік көп ашылын аяқ толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметован көрсетуінде. Озған елдің соңғы күндерінде біздің студияда қонақта Қазақстанның яшаушысы Ахметбек Санияз, біздің белгілі ақынымыз Әлби Романовпен бірге болып, біздің ерге балаларды домбыра шертіп, ем домбыра ясып үйретпеге келген ақында хабарлаған еді. Бүгінлерде болса, біз Ахметбектің бұйырды ясаған бірінші домбыраларын көрмеге бардық. Елбетте мұнда әлді бәрі тиесілі амалар құлы өткенде йоқ, ама Ахметбек сосы қызға заманың ішінде бос олтырмай бірінші домбыраларды ясаған. Сазалатты тиесісінші ясаудың, оның сесіне ян берудің өз сырлары бар. Ахметбек қызғанмай домбырады қайтып ясайтағанын бізгі көрсетті. Домбырадың бастамасы мысалы нұ ағаш. Ясен ағашы, нұ ғойша, бұны күріш дейді. Күріш, бұл не осындай 3 миллиметрден осындай жапырақшалар кесілген. Одан бұл кесілген соң, бұл жапырақша жәңелге суға салынып, өзінің бір тәулік тұрсе, өзінің несін алады, ішіне сұрсе. Бұдан кейін, бұнда майыстырамыз. Бұдан қызырып, бұл майыстырғаннан кейін, бұдан осындай дайын шығады. Дайын шығады. Бұдан кейін, оның әрі қарай бұны өлшеп-өлшеп, мынандай жапырақшалар. Мұндай жапырақшалар болған кезде, неге болды өлшеп, мысалы мынау, не мынаған кеп, не. Міне, мына сонда домбыраның пішіне міне шығады. Мына мында жиналады, мында жиналады. Ахметбектің айтуына көрі, домбырады ясап үйрену үшін көп күш салуың аз. Бұл саз алатты шынтысыманды сүймегі, оның янын аңламаға керек. Елбетті, Қазақстанда бұл бізім ортақ халқ сазалатымызды ұсташы ойнап білген өнершілер бек көп. Ноғай халқ арасында домбыра тек бұл елларды яшауға яңыдан еніп келедір. Емсосы еңіл болман істі бізім айтулы өнершілеріміз Көшенбет Зарманбетов, Әлби Романов, Арсланбек Султанбеков, Расул Сейітов, Ринат Жанебековтың икон үлісілері бар. Ахметбек Санияз болса домбырады әр ноғай иго кіргісті үшін бірінші алал адымларын етіп тұр. Интернетте бар калькулятор расчета грифа дейді. Оны мына шайтан тиектер, мына тиекке дейін өлшенеді. Өлшенген кейін соған берсе ол өзі мынаны сызып береді. Сызып бәрін. Содан кейін лак тереді, содан кейін домбыра дайын болып шыға келеді. Сөлігі күнде Ахметбекпен таныспа, оның құлығын көрме, районның яшаушылары келіп тұрадылар. Келекте ол бірнеші оқушы иман етленеді. Фарида Сидахметова, Аслан Боташов, соң хабарлар.
Сөйлі болса, бізім кешкі ехерде болайық берулерден үзіклерді көрмеге болас. Білдіру бөлігі болса, өз қолығын бітірді, мен болсам сізден келе екі мәдей маманласамын. Яқшылықтан алыңыз.